Сот көп балалы елді 6 жылға бас бостандығынан айырды. Ол жазасын қауіпсіздігі орташа мекемеде өтейді. Байқоңырда есірткі саудасымен айналысқан 43 жастағы көп балалы анаға сот үкімі шықты. Байқоңыр қаласының 1977 жылғы тұрғыны көп балалы ана қылмыс үстінде ұсталды. Ол қала аумағында есірткі сатумен айналысқан делінген қала прокуратурасының хабарламасында. Жедел іздестіру шаралары барысында әйелдің ірі көлемде кептірілген марихуана сатқаны анықталды. Прокуратура қызметкерлері әйелдің есірткі шеккен күйде ұсталғанын атап өтті. Қылмыстық істі тергеу барысында ол өз кінәсін толығымен мойындады деп нақтылады прокуратура қызметкерлері. Кінәсін мойындағанына және кішкентай 4 баласының барына қарамастан сот әйелді 6 жылға бас бостандығынан айырды. Енді ол қауіпсіздігі орташа мекемеде жазасын өтейтін болады. Сотталушының кәмелетке толмаған балалары Байқоңыр қаласының білім басқармасының қамқорлығына тапсырылды деді прокуратурадағылар.